Астана опера театрында «Күлбике» қойылымның премьерасы өтті. Германиядан келген қойшы хореограф Раймонда Ребек оны ересектермен бірге балалар мен жасөспірімдерге де қызықты етуге тырысқан. Сондықтан балет хореографиясына поп-би және брейк-дэнс элементтері қосылған. Ал бас кейіпкерді үй қызметшісінің орнына фэшн-дизайнер кейпінде берген. Ханзада болса диджей бейнесіне шығады. Басты жаңалық балет әртістерінің гидроскутерде қиын элементтерді орындауы. It's a global fairy tale. Күлбике баршаға танымал шығарма болғандықтан біз оны қазақ көрермендеріне бейімдемедік. Шарль Перро бұл ертегіні 17-ші ғасырда жазған. Германияда бұл қойылымның неміс халқына бейімделіп жазылған нұсқасы бар. Қазақтарда осыған ұқсас ертегілер бар екеніне сенімдімін. Бірақ біз әлемдік нұсқаны негізге алдық.